Сағатына 100 километр жылдамдықпен жел ұйытқыйды. Осылай деп бейне жазба жариялаған әлеуметтік желі қолданушысы жұртты түрліктірді. Вот эта вот территория будет, которая подвержена влиянию вот этому вот этого циклона опасного. Ол аптаның аяғында Қазақстанның біршама аймағында жел күшейіп, циклон жүретіндігін айтқан. Ал Қазгидромет мамандары мұны жоққа шығарды. Олар елде жел аса қатты көтерілмейді деді. Дегенмен Скандинавия аудандарынан соғатын желдің екпіні ел аумағында сезіледі. Бұл бейненің бірқатар дәлсіздіктері бар екенін хабарлайды. Бұл роликте айтып отырған циклон Қазақстан аумағында пайда болмайды, бірақ біздің республикаға Скандинавия аудандарынан келеді. Және 7 ақпаннан бастап ел аумағының көп бөлігін қамтиды. Желдің күшіне келетін болсақ, бұл бейнеде 100 км сағат, егер де метр секундқа ауыстырсақ, бұл 27-28 метр секунд көрсеткішін көрсетеді.